Сәлем, достар! Сіздермен бірге Жуканай. Бүгін біз история ойнайтын боламыз. Каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгін біз ұрылар туралы ойын ойнайтын боламыз. Так, Аби Кезет, қайда мінеміз? Мына машинаға или мына машинаға? Давай, сен таңдаған жаққа барайық. Отырдық. Аби Кезет екеуміз отырмыз. Бип, кеттік. Ал, уху, бірыңғай кішкентай балалар болайын жатырмық қой біз, иә, базар жоқ. Так, бізді машинамен алып бара жатыр. Так, бип, кеттік. Достар, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қызықты ойын болатынына сенімдімін. Так, келдік үйге. О, бізді әкеліп тастады ма машина? Так, не бар екен мұнда? Мынау біздің үйіміз ғой. Так, менің жаным аз екен. «Привет», – дейді. «Привет, менің үйіме қош келдіңдер», – дейді. «Бұл жаңа үй», – дейді. Мәссаған, мұнда барлық закускалар жасырулы тұр, олар энергияны толтырады, дейді. Мен алманы таптым. Так, шкафтарды қарап шығамыз. Кеттік, үйді бізге қараңдар, дейді. Так, аха, алманы жейік. О, менің жаным толды. Енді дальше мына жақта іздейін. Так, так, мында жоқ. Құдан ашып болдым. Енді холодильник бар екен. Так, а, так, бұларды алу үшін бір нәрсе керек, дейді. Жарайды. Аха, келесі бөлмеге кеттік. Так, мұнда шкафтар жабық екен, иә, ашылмайды екен. Иә, дұрыс айтыппын. Так, олай болса, басқа бөлмеге барамыз. Мұнда жейтін не бар өзі? Жейтін дым жоқ сияқты. Ух ты, лестница! Кеттік, екінші этажды көрейік. Так, не бар екен? Мына бөлмені қараңдар, көк бөлме. Так, шкафтарын қарайық. О, алма таптым. Алма, хпымды көбейтіп алайын, жанымды. Так, келесі мына шкафта да не бар екен, көрейік. Так, мұнда ештеңе жоқ екен. Так, мында не бар екен? Так, мына жақта не бар екен? Розовый бөлме. Вау, шкафтар көп қой, тумбочкалер. Так, алма бар ма? Алма, мен жанымды көбейтіп алайын. Та, жоқ қой мұнда да. Ту, так, кеттік. О, ақша тауып алдым, базар жоқ. Так, так, жарайды. Мұнда не бар екен? Мұнда да тумбочка бар екен. Бәріміздің бөлмеміз бірдей ғой деймін, иә, достар? Так, кеттік. Мында, мұнда, мұнда жоқ екен ештеңе. Жарайды, сыртқа шығамыз. Так, енді мына бөлме, жасыл бөлмеге қарайық. Ух ты, бізде көк, розовый, жасыл, үш бөлме бар екен. Так, бұларда не бар екен? Алма беріңдерші, алма, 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 алма. О, печенье! Ух ты! Так, печенье жеп алдық. О, хп көбейді. О, тағы печенье. О, так. Біз қайда кетейін жатыр? Тарсылдатпаңдар. Так. А, өзіңнің орындығыңды тап. А, ужин ішеміз, дейді. Так, ужин, ужин, ас үйді табамыз. Ас үйді бағана мен қарамаппын ғой. Ас үй қайда еді? Аби, сен қайдасың? Аби. Так, Абиді іздейік, достар. Аби менімен бірге тұғын. Мұнда Аби жоқ екен. Так, кеттік. Менің аттары жазылып тұр. А, Аби Кезет, мына жақта жүр екенсің ғой. Менің атым жазылған кровать қайда? Мынау Аби Кезеттікі, міне. Так, мына жерде Жуканай деген жоқ екен, иә? А, Аби Кезет ұйықтап қалды. Так, Жуканай деген көк бөлмедемін ба мен сонда? Кәні. Менің орным жоқ қой, достар. А, өзім алуым керек па? Ух ты, біреу келіп тұр үйге, дейді. А, аша беріңдерші, мен ұйықтап алайын. Ой, қазір ұйықтай алмайды екенбіз. Достар, мәссаған. Так, біреу ашты есікті. Ойбай, найзағай. Бұл пицца тасушы екен. А, все, окей. Мама, бар қызық алда сияқты, достар. Пицца тасушы екен. Кеттік, пицца жеп қайтайық. Астына түсеміз. Аби, кеттік. Так, ас үй қайда? Ас үй. Так, кей пиццалардың несі кусок үлкен болады. Evet, Күтейік, күтейік сені. Так, отырды Аби Кезет, пиццаны алып алайық. Так, енді не істейміз? Пиццаны жейміз, жеу керекпіз ба? Есікті ашты ғой жаңа осы жерден, иә? Даланы қараңдар, мә, достар. Ой, қалай болып кетті? Мә, жаңбыр жауып тұр далада. Айби, көрдің ба? Так, енді не болады екен, достар? О, мына жақта да бірдеңелер бар екен, иә, қарайық. Так, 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 пустой. Ойбай, светке не болды, достар? Светке не болды, білмеймін. Мына жерде жарық бар екен, келіңдер, осы жерге отырайық. Телевизор бірақ жұмыс жасап тұр, дейді. Иә, жұмыс жасап тұр шынымен. Так, ойбай, не дейді? А, энергия көзі жетпейді дей ма қосуға? This is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose. Әне, отырмайсың ба, мам? Шұғыл жаңалық, шұғыл жаңалық! Ұрылар үйлерді аралап жүр, ұрылар үйді аралап жүр. Абайлаңыз, олар сіздің үйіңізге де баруы мүмкін. Оларды полицейлер ұстай алмай жүр. Сақ болыңыздар, олардың бастығы ақсақалды ата. Сендер де сақ болыңыздар. Егер көрсеңіздер, бірден полицейге хабарласыңыздар. Олар өте қауіпті. Есікті ешкімге ашпаңыздар, дейді. Аты Ларри ма? Ама ұры біздің үйге келмей ма? Так, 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 так. Қап-қараңғы, қап-қараңғы, достар. Аби кезет, тоқта, тоқта, кетпеші. Так, бізге уайымдаудың ештеңе қажет жоқ дейді. Так, ұйықтайтын уақыт болды дейді, ал керек болса. Так, ұйықтаңдар, сендерге ұйқы күш береді дейді. Ал кеттік, ал. Ұйықтайық, ұйықтайтын бөлмемізді тауып алайық. Так, менің бөлмем Абидің қасына қойып қойсыңдар айтады мені. Так, жарайды. Түш, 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 түш. Түш, тарсылдатпаңдар. Так, дальше не істейміз енді? Ұйықтаймыз, біз тұра алмаймыз. Ұйықтайық олай болса, достар. Каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Өте қызықты болайын деп тұрған сияқты. Өйткені, че-то свет өшіп қалды. Свет бостан босқа өшпегеніне сенімім мол, достар. Так, мә, қараңғы болды. Мама. Йо, йо, кетті, достар. Мама! Ой, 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 мені ұрып жатыр мынау. Мама, ей, ұрма мені. Менде ұратын жоқ, менде пицца бар. Ей, анау неге, анау неге ұрмайсың сен, ей? Мә, анау тұрмай жатыр, арам неме, мына қараңдар, анау жатып алған. Мынау мені қуып жүр, ё-моё, давай, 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 қаш, қаш, қаш. Менде ұратын жоқ, достар, ұратын қайда, ё-моё. Мә. Ана қарашы, енді тұрып жатқан. Арам. Е, не, шабуыл жасады ғой маған. Жанын жеп қойды, мына қараңдар. Мен жанын жеп қойыпты мен деген. Пицца жеп алдым мен деген. Так, көк бөлмеге шабуыл жасады дейді. Яна Сейвел 206 деген вообще ұрған жоқ қой сені ана ұрылар. Біздің үйге келіпті, маска киіп алған. Алма жоқ па, алма? Блин. Енді олар бізге келеді. Тағы да бір атака жасауы мүмкін дейді. Сондықтан мен мындай нелерді жауып тастаңдар, терезе, есіктерді дейді. Так, доска қайда, доска? Төменге түсейік, давайте. Ой, мынау басылып кетті ғой. Так, тұра тұрыңдар, тұра тұрыңдар. Доска мына жақта тұр. Міне. Ал, алдым. Не істейміз оны? Так, қалай қадап жатсыңдар? Шеге керек емес пе, балға? Так. Кәні, қолыма алдым. О, менде де шықты. Енді давайте мына жақтан жауып тастадыңдар ма? Так, мына жақ жабық тұр екен. Молодец, мына жақты жауып тастапсыңдар. Так, тұра тұрыңдар. Мына жақта жоқ па пицца, бірдеме? Мен жаным іздеп бара жатыр. Жоқ, иә, достар? Жоқ екен, жарайды. Так, дальше онда кеттік. Мына тумбочканы қарай салайық. Сендер пока жаба тұрыңдаршы, мен деген төбелестім ғой жаңа. Біздің бөлмеге атака жасады, сендерге атака жасады ма, жасамады ма, қайдам? Маған атака жасады еді әйтеуір. Так, мына жақта жейтін бірдеңе бар ма, достар? Алмалар қайтып орнына келмейді екен, иә? Ту бір. Жарайды. Так, кеттік. Так. М-м-м-м. Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Так, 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 так. Так, достар. Мына жақта ешқандай тамақ жоқ маған. Жарайды, тамақ жоқ болса да, біз кеттік. Төменге түсіп барайық, достарымызға көмектесейік енді. Ой, мына, о, мынаның төбесі шығуға болады. Так, ал жабайық мына жақты. Жаптыңдар ма ана жерді? Так, давай, мә, жабайын. Ой. А, міне, бір. Тағы жаба аламын ба? О, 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 вау! Бес алты жауып тастағансың ғой. Так, все, тағы да қаяқты жабамыз ал? Есік, так, жабылмайды екен. Бітті ма осымен? Әлде жабыла ма? Так, жабылмайды екен, иә? Жақсы. Мына жақ ше? Так, мына жақты да жауып қойыпсыңдар, иә? Мына жер жабық па, ашық па, түсініксіз екен. Вау, подвал? Подвалдың есігі ашық. Мәссаған, не бар екен мына жақта? Аби, мынаны қара, не бар мына жақта? О, алма тауып алдым, достар. Ой, жеп алайыншы алмамды. О, тағы балға алып алдым мен деген. Балға не істеймін? Ұрам. Андай ұратын таяқ жоқ екен, иә, бірақ бізде. Жарайды, мыналар ешқайсысы алынбай ма? Де алынбайды екен, иә. Жарайды. Так, не істейді? Сендер жақсы жұмыс жасадыңдар. Енді үйге олар кіре алмайды дейді. Все, уф, ұрылар енді кіре алмайды. Так, енді не істейміз? Енді не істейміз? Так, мыналардың ешқайсысы алынбайды екен. Қап, әттеген ай. Балғамен сына ма? Сынбайды, иә? Базар жоқ. Жарайды. Так, енді ja, мақтап отыр аналар үйді жақсы жақсады деп. Жарайды. Енді подвалдан кетейік. Керек затымызды алып алдық. Ей, Аби, нера тұр? Сен мына жақтан қолыңа бір нәрсе алып алсайшы, кел. Так, мына жерде міне ұратын заттар болады. Мына жерден алдым мен балғаны. Ой, қараңғы болып кетті ғой. Так, не істейміз? Не істейміз? Так. Мә, уже қараңғы батты, достар, дейді. Үш кусок пицца ғана қалыпты. Тек үш адамға ғана столға 20 секундта отырған адам. Аха, отырдың. 3 секундта отыр. Ой, 20 секундта отырып үлгергендерге ғана пицца беріледі дейді. Ал біз отырамыз. Беріңдер бізге пицца. Беріңдер. Мен деген Қазір пицца. Иә. Біз деген түнде ұрылармен төбелескенбіз. Давайте, беріңдер бізге. Кімге береді екен? Мә, үш ақ пицца. Біз мына жерде нешеміз? Біреуге, үшеу, төртеу, бесеу, алтауымыз. Кімге беріледі екен пицца? Вау! О, Мам Аби. берді. Абиға, маған, сосын тағы ана бір қызға берілді. Уху, достар, бізге пицца берілді. Бізде Қой, мама, жүріңдер, көрейік, не болды мына жақта. Мына жарық қайдан шықты дейді. Так, жауып тастадық, еще көрінбейді енді. Көріне ма? Көрейік қазір тесіктен. Так, сыртымыз көріне ма, көрінбей ма? Так. О, көрінді. Олар сыртта жүр дейді. Мама, қорқам. Так. Мына жерден кіре алмайтын шығар деп үміттенеміз дейді. Мен астым. Мәссаған. Барып ұйықта да, өзің достарыңды қорға дейді бізге. Кеттік. Ұйықтайтын жерге барамыз, олар кіріп кетпей тұрғанда. Теш, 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 теш. Теш, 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 теш. Ал керек болса. Так, кеттік, достар. Мен бұл жолы Аби кезеттің қасына жатамын. Беріңдерші мына орынды маған. Ей, тағы қалай жатамын мына кроватьқа? Так, мына жата салайыншы, достар. А, жаттым. Ой, тұрып кеттім. Тур, бір. Уф. Мә, тағы келді. Мә, сен ұйықтамаған үшін көп энергия жоғалтасың дейді. Мә, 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 кім тұрып жатыр? Мә, мә, төбелесіңдер, давай, ұрыңдар мынаны, давай, давай, давай. Ой, екеуі жүр ма? Мә, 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 мә. Менің жаным аз қалды, достар. Алма жеп үлгердім. Пиццамды жеп үлгеруім керек қазір. Мама, азайып бара жатыр, азайып бара жатыр. Да, а, мен бот ішім шығарды мен, достар. Мә, пицца жеп үлгердім мен. Ё-моё, достар. А, үлгермеппін. Жанымды қараңдар. Давай, давай, же, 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 же. Же, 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 же. Бол. Уф. А, жаным аз менің. Достар, ұйықтау керек екен. Ей, стол шықты ана жерге. Лестница. Қызық. Так, ма, бізге ана ағаштар есіктерден ұрыларды кіргізбеуге жеткіліксіз. Маған алма керек. Так, енді терезе мен есікті тексеріп қайтыңдар дейді бізге, достар. Кеттік онда. Төменге түсіп тексеріп қайтайық. Так, все, барлығы жақсы. Алма бар ма, достар? Алма жоқ па? Мә, пицца берші, пиццаны қаяқтан алдың? Мен деген жаным өте аз, энергиям аз менің. Пицца. О, мына жерде пирог бар екен. Давай, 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 же, же, пирог біздікі. О, алдық. Ням, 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 ням. О, осы. А, терезе сынған. Бұл жақты бағана жауып едік қой біз. Подвалдың есігі ашық қалыпты. Ішінде біреу бар ау деймін. Ішінде біреу жоқ екен. Көрейік. Ой, Бар сияқты. Ойбай. Тоқтатты. Жақындап келе жатыр. Жақындап келе жатыр. Тығылыңдар дейді бізге. Давай, давай, Аби, жүр, мына жаққа тығыламыз. А, жоқ, достар, мына жаққа тығылып отыр ғой. Давай, давай, мама. Аби, кел, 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 қасымызға кел, мында тығыламыз. Так. Мен бақошқа өткенмін. Ба, Бақош ойнамады бұны. Әне, подвалдан шығып келе жатыр біреу. Мама, таяғын қараңдар. А? Қойық. Так, түш, түш, үндемеңдер, достар. Түш, біз естіп қоямыз. Аби, тыныш тұр. Шығатын ба? Келеді, подвалдан келеді, подвалдан. Келе жатыр, келе жатыр. Мама. Де, ойна. Әне, өтіп бара жатыр. Бізді көріп қоймай ма? Тоқтады. Мама. Уф. Мама бізге қарады, өтіп кетті бірақ, прикинь. Не істейміз? Шығуға қорқамын. Секірме, секірме, түш, естіп қояды. Төбеге кетіп бара жатыр, төбеге кетті. Подвалға қарай қашыңдар дейді бізге. Жүріңдер, достар, подвал. Аби, жүр подвалға. Аби, қашасың? Мында, мында, жүр, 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 тез подвалға кетеміз, жүр. Төбеде уже жүр ол. Так, есік жабылып қалмасын подвалдың. Уф, шүкір, достар, подвалға келдік. Менің хпым тағы да азайып қалыпты, жаным, мә. Так, алма жоқ иә ана жерге, қайтадан алма қойып қоймайсыңдар ма, достар? Не істейміз енді подвалда? Қалай қашамыз біз, достар? Так, оружиемен бөліс дейді. Қалай бөлсем мен? Нені басамын? Бірдеңе басып бөлсем ба? Так. Аха, ақша түсті маған. Қаяқтан түсті? Ненің дауысы? Менің досым Так. емес. Не істейміз, достар, дальше? Менің досым емес. А, Аби, қорқып тұрсың ба? Жоқ, қорққан жоқпын. Подвалдың есігі ашық қалыпты, кішкене қиын болады дейді. Блин, подвалдың есігін жабуды ұмытып кетіппіз ғой, достар. Так, қалай құлыптаймыз оны енді? Құлыптанып тұр ма? А, құлыптанып тұр ма? Құлыптанып тұрған жоқ па? Ойбай, мен есікті ұрып жатыр, достар. Мені ұрып тастады екі рет. Мә, есікті сындырып алайын деп жатыр дейді. Подвалды қорға дейді. Мә, бізде несі бар? Үйді жоғарыда қалдырдық қой мыналарға. А, келіңдер, е, төбелесуге дайынбыз. А, жоқ, мына жерге күтейікші, шошаңдамай. Қазір бәрібір есікті сындырады. Так, айыр бар біреуде. Ойбай, базар жоқ. Мына қыз, мысық неғып жүр? Мына қыз несі, жастық ұстап алған ба? Жастықпен жаны кетіре алмайсың ғой. Абылай, Аби kz, базар жоқ, андай темір ұстап алыпты. Ойбай, давай, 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 қайда, қайда? Ұр, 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 ұр! Ай, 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 ұр, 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 ұр! Мені көріп үлгеріп отыр. Міне саған! Yes, достар, біз жеңдік. Тағы Так, сат. Қазір, тұр. Енді алма бар ма? Алма, алма керек. Анау қаяқтан жеп жатыр алманы, достар? Алма қайда? О, міне, бір алма таптым, ура! Әке қойыпты алманы. Так, алып алайық. О, жеп алайық. Кетті. Так, кеттік па, достар? Ей, мына че то тағы біреу кіріп кетіпті ғой. Е, мә, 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 екі қыз, базар жоқ, быт-шытын шығарып тастаған олардың. Тағы келе ма, келмей ме екен? А, тұрайық осы жерде. Алма іздеп кеттік қой біз деген. Мә, давай, давай, ұр, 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 ұр! Мә, мыналар көп қой, мыналар, достар. Бың, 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 бың! Юху! Yes, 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 yes! Так, көп адам Мен болғасын. де сасып тастадым. Молодец, Аби kz ұрып тастады мыналарды. Так, енді не дейді? Кім бірдеме тапты дейді ғой. Так, енді дальше не болады екен, достар? Так, енді осы жерде бізге түнеуге тура келеді, достар, дейді. Иә, осы жерде ұйықтауымызға тура келеді. Подвалда үш ақ ұйықтайтын жер бар дейді. Оған тек үшеуің ғана жата аласыңдар дейді. Мен жатайын, подружка. Е, подружка Габи, не дейді? Татуш, оқып алайын атыңды. Габи, давай, оны жаны аздарға тапсыр дейді. Менің жаным аз. О, мен жатып алдым, достар. Еще Аби kz жатып алды. Ай, ана екі қыз кетіп бара жатыр. Е, ренжіп қалмаңдар, е, жылау жоғынан, қыздар, жыламаңдар. Е, достар, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ойын өте қызық болып жатыр, маған ұнап жатыр. Біз қалай бұлардан қашып шығамыз деген сияқты. О, О, таң атты ма? А, жоқ, Таң. ұйықтап тұрдық, иә, тек. О, таң туды. Толмапты менікі бірақ. Туды. Так, мына жерде Аби kz пен Савал ма, Самал ма, біреу жатыр. Так. Сама. О, Савел екен, Савел, Савел, Савел. Сама заты. Самал, жарайды, қазақтарский самал. Достар, біз ұйқымыздан тұрдық. Не істейміз енді, қайда барамыз? Мен скинім қалай екен, достар, айтқандай? Так, подвалдан шық дейді. Рахмет, досым. Подвалдан шық дейді бізге. Мына жерде алма жоқ па алып кететін? Жоқ екен. Так, жарайды, жүр, кеттік, Аби, шығамыз, кеттік. Бағана екі қыз қайда, бізге ренжіп кетіп қалған? Так, мына жерде алма салып қоймадыңдар ма қайтадан, достар? Так, салмапты. Жарайды, есігін ашық қалдырып кетемін. Жеп қойыпты. Так, так, шығатын есік сынып тұр, значит, олар шығып кеткен болуы мүмкін дейді. Так, бізде еще тамақ бітіп қалыпты, достар. Ойбой, продуктовый О, магазинге бәрі барыңдар дейді. Продуктовый магазинге барыңдар дейді бізге. Так, мына жақта ғой деймін, иә, өйткені достар сол жаққа кетіп бара жатыр ғой. А, сол жақта ма, сол жақта емес па? Тұра тұр. Так, мына жақта не дейді? А, мына жерде жазылып тұр екен ғой. Иә, иә. Мәссаған, үйлердің барлығы быт шыт болған. Еще жолда мұз жатыр. Мұзды абайлаңдар дейді бізге. Әні, мұзға жақындасаңдар, аяқтарың таяды дейді. Жарайды, жарайды. Олай болса, продуктовый магазинге кеттік. Мыналар уже барып кетті. Ана екі қыз ғой бағанағы, а, достар. Так, жүрейік. Опа, мына жерлерден біз секіреміз. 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 Ура! Магазинге келдік біз, достар. Магазинде не бар екен? Так, не бар? Так, аптечка бар екен. Мынау не, ақша ма? Алынбайды екен. Так, сатылатын ақша. Ақша, сатылатын ақша. Так. Мына жерде, о, печенье бар екен. Ой. Так, печенье, мен ақшам неше теңге бар? 50 теңге бар екен. Вау, екі печенье алып алғансың ғой, достар. Так, мыналарды ала аламын ба? Ала алмаймын, иә? Так, 10 теңгеге не бар мына жерде? 10 теңгеге дым жоқ, печеньені алсам ше, алынбай ма? Жарайды. Кеттім онда мен. Так. Аби Кезет кірді. Аби Кезет күтейік енді, достар, Аби Кезет бір нәрсе алып алсын өзіне. Так, Аби, тез тез алып алып кетеміз. Қандай печенье алып алсайшы, или сенде қанша теңге бар өзі? Маған, менің ақшам жетпейді екен сатып алу үшін. Сондықтан мен бұны ала алмаймын. О, Айбек печенье, Айбек Кезет печенье алды. Так, енді шығамыз, кеттік. Мұздарды абайла, Аби. Опа. Так. Басып кетсең не болады екен, қызық. Ау! Э, Көкетсіңдер. Құлайсың еще, хпым жеп қойды. Үй, болады ма? Бір печенье жеп алдым, орнын толтырып алдым. Мұзға құласаң, жаның азаяды екен, достар. Әбиді күтейік. Әби, жүр. Мен құлап кеттім ба? Иә, сен құлап жүрсің ғой. Так, кеттік енді. Қай жаққа барамыз қайтадан? Үйге барамыз ба? Ана сенде де. Так. Қараңғы болып бара жатыр. Үйге тез тез жетіп ал дейді. Есікті жаппай тұрғанда үйге жетіп ал дейді. Жарайды, кеттік. Әби, біздің үй қайсы еді? А, ана қыздар шықты. Осы ау деймін біздің үй. Иә, осы екен, осы екен. Жүр, кеттік, үйге кіреміз. Үйге кіреміз, достар. Тамақ алып жедіңдер ма, қыздар? Сендер қарындарың тоқ па, жандарың көп па? Қазір бізді деген бос ішімізді шығарып тастамасын олар. Әх, бізге жан деген керек. Так, мына жерде әлде де біз тамақ ала алмайды екенбіз. Әлі не, пештің іші пустой ма? Дым, бірдеңе пісіріп қоймайсыңдар ма, достар? Ашты есікті. Сөйтуші, қорқамыз, қуанамыз. Кеттік дальше біз. Так. Мында. Шкафтың есігі ашылыпты ғой, достар, мен саған. Так, біз магазинге барып келгеніміз жақсы болды. Қазір пиццаға заказ береміз дейді. Мә, пиццаға заказ бермей ақ қояйықшы, достар. Скоро келеді дейді пицца. Қорқамын, что-то бар ғой, есік ашылса қазір қорқайын деп тұрмын мен бар ғой. Бағана үшеуінің быт-шытын шығардық, иә? Бірақ бағана пицца алып келген адам жақсы адам болды ғой. Может, тағы да жақсы адам болатын шығар, а? Қалай ойлайсыңдар? Вау! Мынау Габи фото деген, фофо деген ба? Біреу бізді емдеп кетті, прикинь? Супер силасымен. Мә! Вау! Вау! Біздің Габи супер! Біздің Гарри ханшайым! Біздің Гарри супер! Thank you, thank you, thank you! Уху! Так, енді біреу келді дейді. Так, жауап берейік па оған дейді. Жауап берейік енді, пиццаны шақырдық қой. Так. Есікті ашты Савель. Біздің Самал. Это пицца жеткізуші. Бұл пиццаны жеткізуші дейді. Көрейік. Көрейік, көрейік. Не? Ашуға болмайды деп айттым ғой. Ашуға болмайды. Абид тыңдау керек еді есікті ашпаңдар дегенде. Мама. Достар, бұнымен төбелесеміз бе біз енді? Төсек, давай. Қорқам, достар. Мынаны алып алайық. Балғамызды ұстап алайық. Аби, қолыңа балғаңды ұстап ал, қазір төбелесеміз, жарай ма? Мама. Сағады. Соңында ма көз? Ана! Ұрамыз, достар, келіңдер, ұр, ұр. Ұр, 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 ұр. Ұстапты, ұстапты. Ұр, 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 ұр. Мә, мә, мә. Ұрмайды екен бізді. Ұрады екен. Мә, қаш, қаш, қаш. Аби, қаш. Ойбай, мынаны қараңдар, мыналарды ұрмай тұрғанын қараңдар. А! Мыналарға қарай. А, кел, кел, мына, Аби, қаш, қаш, қаш. Мыналар ұрмай тұр ғой бізге көмектеспей. Ұрсын оларды да. Ә, мә, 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 мә. Бәріміз бірге, бәріміз бірге. О, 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 о. О, о, о. Қаш, қаш, қаш. Ай, айналып жатыр. Мә, мені қуып жүр. Ей, келсеңдерші көмекке. Ей, ей, неғып келмейсіңдер? Мә, сендерге апарамын мен оны. Ау! Ау! Мә, төбесіне шығып кеткенсің ғой. Та тығылуға болады екен. Ұрыңдар, ұрыңдар, кел, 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 кел. Айналмай тұрғанда ұрып алайық. Давайте, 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 давайте. Мә, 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 мә. Давай, давай. А, қаш, қаш, қаш. Аби, қаш, қаш, қаш. Аби, қаш. Айналғанда қашу керек. Ойбай, мені ұрып жүр мынау. Ай, ұрды. Ай, ай, оқтаумен бір ұрды мені. Е, пицца, мә, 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 мә. Ұрыңдар, достар, ұрыңдар. Мә саған, мә саған, мә саған. Аха. Дыш, дыш, құла, давай. Давай, давай, давай. Др. Yes. Мен отырдым. Иә. Вау, Абиге супер сила берді біреу. Күшті. Бізге де беріңдерші. О, бізге де берді тағы да. Так, енді Мама, берме. Бе, саған бірінші рет. Уф, ұйықтайтын уақыт келді дейді. Құрсын, болды, өзім бөлмеме барып жатамын мен. Ертең үйден қашамыз дейді. Мә, ертең үйден қашамыз дейді. Все, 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 менің бөлмем қайда? Тез тауып алайын. Іш, іш, іш. Әне тұр сен су. Так, так, все, жатамыз, ұйықтаймыз. Ал, достар, достар, домалақ бастар, кесеп келіп құйып берейін. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Өте қызық ойын болып жатыр. Уф, қызық. Мына еще осы ұрылар туралы екінші ойын бар, иә, достар. Оны да ойнаймыз, құдай қаласа. Шашымызды дұрыстап алайық. Так, ыдысыңды әкеле ғой, су құйып беремін. Ладно, ішін қарап қояйық. Ішінде алма жоқ па, бар ма? Любой ыдыс әкеле сал. Ой, көзім ашық жатыр ғой менің. Иә, болады, әкеле бер. Так, қашан ұйықтаймыз? Келіп қалмасын қазір тағы да бізге. Ойбай, қорқамыз, қараңғы қорқамын. Дайын отырайық ұруға. А, айттым әне, тағы келді деп. Давай, давай, ұр, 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 ұр. Суды құйып ала берші, Аби. Ұр, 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 ұр. Мә, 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 мә. Мына жақта мен ғанамын ба, не? Е, Аби екеуміз ғана. Аби, давай, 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 ұрайын деп қалдық. Давай, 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 давай. Мә, Аби жалғыз бытышын шығарып отыр мыналардың. Базар жоқ. Давай, давай, мә, мә, ай, мә, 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 мә. Басын құтпай кел. Уф, ештеңе етпейді, құя бер. Е, екеуін, Аби екеуміз ғана ұрып тастадық. О, ақшасын алып алайық мына жерден. Е, жоқ, ана мен Аби екеуміз төсегіміз бір жерде ма, не? Мә, базар жоқ. Так, не дейді мына жерге? Так, финалға жетеміз ба, әлде басқа бірдеме ма дейді. Енді мен финалға жетуді таңдаймын. Кеттік, шығайық, есік ашылды. Қай жаққа барамыз? Так, далаға қарай көрейік. Не звук шығып жатыр, достар? Бір звук шығып жатыр. Так, даланы көрейік. Так, ей, мына жерде бірдеңе тұрушы еді ғой. Не ашық тұр ана жер? Жарайды, көрейік қазір. Так, есікті ашыңдар, давайте. Ашыңдар, біз далаға шығамыз. О, ашылды. Мә, мына жақтан келіп жатыр ма сигнал? Так, не дейді ал? Мына продуктовый магазин ғой бағанағы. Так, ішінен бағана подвалдан шыққан ата ма? Келе жатыр. Сол ғой шыққан. Так, бұл не істейді екен бізге? Страшный Ларри бізге қарай келе жатыр. Дәл қазір бізге қашу керек дейді. Дедди Петидің машинасына барамыз дейді. Мә, қыздар мына жаққа барады, біз де сол жаққа бара салайық, достар, кеттік. Басқа жерде машина көріп тұрған жоқпын өйткені. Мама, ана жақтан келе ма? Мынау сол Дерри Беттери деген емес па? Мә, машинасына міндік ал біз қасқа. Анау келіп қалмай ма қазір? Төртеуміз отырмыз, ал керек болса. Төрт ақ адам. Қызы қасында отырмын. Так, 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 так. Так, анау қайда? Мынау айыры біресе немене, суперсила деген осы ма? Ұстап жүргені. Күшті сатып алыпсың, иә? Так, қаяқта келе жатыр ма? Келе жатыр ғой бізге қарай. Ей, мына машинаны біреуіміз айдаймыз ба, не істейміз, достар? На, все, кеттік. Савель өліп қалды. Не болды оған? Так. О, о, мынау біздің машина ғой. Жап жасыл. О, кеттік. Қаштық қой, достар, сонда. Концовкасына жетейін деп қалдық қой деймін. Ха, мысықты қараңдар, мысық жүр еще. О, достар, каналға тіркеліп, лайк басып ұмытпаңыздар. Так. О, кеттік, кеттік. Машина кетіп бара жатыр. Так, ал. Не болады екен? О, ага. Мынау страшный Ларридің үйі ғой. Біз неге бұл жаққа алып кетті? Давайте кірейік онда. Осы жаққа жолай соғып келе салайық, давайте. Болса да қаштық. Бұдан да қаша аламыз қазір. Так. Так. Үйіне кірейік, достар. А, сыртын көрейік, давайте. О, страшный Ларри мына жақта жүр ма? А, жоқ. Бұл жүргізуші сияқты. Так, мынау не? Мынау не? Үйіне кіреміз. Бомба! Бомбаны қосты біреу. Бомбаны не үшін қостық? Так, не дейді? Так, бомба жарылам дегенше, Ларридің үйінің быт-шытын шығарыңдар дейді. Қолдан келгенше дейді. Давайте онда үйін бұзуды бастаймыз. Так, қолымызда балғана бар бізде. Нені бастап жарамыз? Давайте сыртынан бастайын мен. Сендер ішке кіресіңдер ма? Так, давайте, мына машинасы ұрыла ма? Күзетшісі ұрыла ма? Ұрылмайды екен, жарайды. Ойбай! 310 нәрсе бұзуымыз керек. Мә, анадан бастайын онда. Мә, мә, о, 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 о. Давай, давай, давай. Мә, бытшын шығарып жатырмыз, достар. Мынаны быт. О, база жоқ, Аби күшті. Так, кеттік дальше. Мә, терезені сындырып отыр ғой мыналар. Давайте біз де мынаның үйін сындырайық онда. Так, мынадан бастайын. Ой, ана қызылдарды аяқтап тастайық қазір. Так, мә, мә, о, о. Ха. Еще фонда күшті музыка қойған ғой. Давайте жарайық, жарайық. Ой, қолым жетпей қалды ғой. Че-то қызық емес болып бара жатыр, иә, мыналарды жарған. Үйін қиратамыз ба бізде? Давайте үйін қиратып қайтайық. Давайте кеттік. Үйінде не бар екен? Мә, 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 мә. Ұшыңдар ары қарай, ұшыңдар. О, 112 болды. 114, 115. Вау, күшті. Менен ба, кімнен қосылып жатыр ол? Мә саған, мә саған. Пум, пум, бам. Давайте кеттік, енді жарылмаған жерді жарайық. Так, мә саған, мә саған. Парша, парша шықты. Мә. Так, Ларридің үйін қараңдар, е, күшті үйі. Ұрлап ұрлап осы жаққа келген ғой бәрін. Мә саған. Так, мына жақта Абимен біреу істеп жатыр екен. Жарайды, мына жақта не бар? Мә саған. Мынау портрет ше, картинка жарыламыз ба? Мә, мә. Мә, бізде бір-ақ минут қалды, достар. Мә, мә, мә. Үлгереміз, үлгермейміз ба? Так, мынау мынаны, люстраны, мә, ой, люстра, ой, жерге түсіп кеттім. Жарайды, люстраны ұстай алмайды екенбіз. Кеттік, басқа нәрсені жарайық. Мә саған. Мынаны жарып тастайық, давайте. Мә, мә, құмыра, мә, мә. Мә саған, мә саған. Терезені де жарайық, шағайық. Мә, мә, дыш, дыш. Аби молодец, ей. Аби де қалыспайды. Мә, картиналардың бүтін шығайық. Мә, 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 мә. О, бір ананасқа жеттік. Ананасқа негізі, а, медаль екен ғой. Бір медальді алдық. Мә саған. 37 секунд қалды. Мама, мынаны толтыра алмаймыз біз. Толтырмаса не болады екен? Вау, кинотеатрына дейін бар ғой мынаның. Мә саған. Так, Аби, 30 секунд қалды. 28. Кеттік, Аби, қашып шыға берейік үйден, иә? Давай, жүр, кеттік. 24, 23 кетті. Давай, кеттік, үйден шығайық. Я, бомба жарылып кетеді әйтпесе. Үйде ғой бомба деген. Жүр, кеттік. Қашамыз. Қайқа барамыз? Ана қыз қайда? О, фонтанды давай ұрып тастайық, әлі уақыт бар. Давай, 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 давай. О, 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 о. Юху! Бытшын шығарып тастаған ғой. Так, тағы да не бар, бытшын шығара тұрайық. Машинасы ақыры құртылмай қойды, жарайды. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все, жарылды. Бум! А, жоқ, жарылмады. Не болды? Жарылмады ғой че-то. Жарылмай ма, не? Бағана бомба жарылды, қосып қойды деді ғой. Так, не істейміз, Аби? Қасымызда тұрайық. Мама, не болады екен, а? Достар, күшті, қызық. Не болады екен, не болады екен? Болды ма? Домой? Үйге қайтамыз ба? Финал ұттыңдар деген жоқ па? Бір салют, бірдеңе атпайсыңдар ма? Басталды. Басталды деппін ғой, бір нәрсе болды. Уа, страшный Ларри келді. Не істеп тастағансыңдар үйіме? Кім бұны істеген? Үйім не болып жатыр? Охранник, сен не қарап жатсың, а? Үш, екі, бомба жарылып жатыр, бір. Бум! Ба! Э! Достар, біз ұрылардың историясын бітірдік. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ойын өте қызықты болды. Тағы қандай история күтесіздер, комментарийға жаза кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Жуканай. Всем пока пока.